үйдө үйрөнгөндүм. Жакшы шүгүр. Унутуп кет. Иә. Кандай бизге айтатын жаңалыгыңыз бар? Әндеріңізге қарасам кішкене әлі де депрессияда жүрген сияқтысыз ба? Депрессияда жүресің ғой, енді тем более мен негізі депрессия дегенді жақсы көретін адам. Депрессиямен шабыт алатын адаммын. Серьезно айтамын, маған мұңаю, ондай эмоциялар өте қатты негізі қажет. Себебі мен бір жолмен, бір неде, бір бағытта жүріп қалам да, жолдың бір бағытта жүріп қалам да. Сонымен маған депрессия етеді, ол наоборот маған мотивация болады. Ұнайтындарын айта алмаймын, ұнамайтындары бар өзім. Неге айта алмайсың? Тез ашуланамын. Жылап қаламын. Сосын білмеймін, тағы бір екеуі бар, оны есіме шығып тұр қазір. Бұндай нәрселер ұнамайды. Көңілшектігіңіз ұнамайды ма? Көңілшектігім ұнамайды. Демек, эмоцияңызды басқара алмай қаласыз. Басқара алмай қалатын кезде. Менің өзімнің негізі жаңа жаман қасиет жоқ дедім ғой, жаман қасиеттерім бар. Короче, мен жаман қасиеттерім мен негізі Өзіңізге ұнамайтын десеңізші енді. Ұнамайтын. Мен кекшіл адаммын. Маған бірдеңені істесем, мен қатты сол нәрсені ұстап жүремін. Но я стараюсь ол нәрсені олай қабылдамауға, бірақ иногда бывает. Мен адам баласын бір көргеннен түрі ма, сөйлегені бірдеңе ұнамады ма, болды. Ол адамды өзімді ұрсам да ұната алмаймын. Потому что ол адам болды болып қалады. И жақсы қасиеттерімнен негізі мен өте ашық адаммын. Жазылып кетіңіз. Диора, сіз негізі өмірде қай тілде сөйлейсіз? Өмірде мен орысша тілде сөйлеймін. Достарым, мама, семейка полностью бәрі орысша сөйлейді. Мен садиктен универге дейін тек Бірақ сіз қазақсыз, иә? қазақпын. Спорке жатыр ғой. Көп адам жазады қазақ емес деп, иә. Енді атқа байланысты, может быть, менің атым Диора. Кім қойған? Мен папам өзі, мен екі әпкемді де өзбекше атпен қойған. Полная семейка өзбекше ат деп ойлаймын енді. Мен кішкентай, Әбдібек ол қазақша ат. Ал қанша бауырыңыз бар? Бесеуміз семьяда. Екі әпкем бар, екі інім бар. Сосын сіз барсыз. Işte жүргізіп кішкене. Ернар келді ғой, ұжым оған старшса болады деп сенді ғой. Болған ғой соған бүгін де эфирдің басын бастаймын. Сондай ақын болсаң. Өзіңіздің бойыңызда өзіңізге ұнайтын, ұнамайтын қасиет, мінез. Ұнамайтын қасиет. Щепетильный мынау. Бүйтіп,